Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі информатиканы оқыту әдістемесі пәнінен екінші дәрісіміздің тақырыбы информатиканы оқыту әдістемесі педагогикалық ғылым саласы ретінде деп аталады. Және дәрісімізде келесі сұрақтарға тоқталамыз. Ол бірінші сұрақ: информатиканы оқыту әдістемесі педагогикалық ғылым саласы ретінде. Осыған анықтама береміз. Екінші, информатиканы оқыту әдістемесі пәні және осы информатика оқыту әдістемесі пәнінің басқа ғылымдармен байланысын қарастырамыз. Үшінші сұрағымыз: информатиканы оқыту педагогикалық жүйе ретінде. Жалпы білім беретін орта мектепте информатика және есептеуш техника негіздері курсының енгізілуімен қатар педагогика ғылымының жаңа саласы информатиканы оқыту әдістемесі қалыптаса бастады. Информатиканы оқыту әдістемесі пәнін зерттейтін нысаны ол информатиканы оқыту болып табылады. Әдістемені зерттеп, ғылыми мамандықтардың ресми жіктелуі бойынша қоғам талабына сәйкес қазіргі даму кезінде информатиканы оқыту заңдылықтарын зерттейтін педагогиканың бұл бөлімі информатиканы оқытудың теориясымен әдістемесі деген жаңа атауға ие болды. Әсе де қалыптасқан информатиканы оқыту әдістемесі атауы оқулықта, нормативті құжаттарда әлде қолданылуда. Әлде дәл осылай информатиканы оқыту әдістемесі деп қолданылып жүр. Оқу пәнінің әдістемесі педагогикалық әсер етудің тиімді жүйесін әзірлеу үшін педагогикалық психология, жоғары жүйке қызметінің физиологиясы, логика, кибернетиканың әсіресе бағдарламалық оқытудың элементтерін әзірлеу барысында мәліметтерге сүйенеді. Мектеп курсының жүйесін негіздеу барысында логика және ғылымның тарихы, ғылымға кіріспе бойынша білімдер қолданылады. Информатиканы қазіргі деңгейде оқыту ғылыми бөлімнің алуан түрлі салаларының мәліметтеріне сүйенеді. Ол биология, тарих пен қоғамтану, орыс тілі, логика, математика және психология. Оқытудың әдістемелік жүйесі дегеніміз не? Нақты тоқталатын болсақ, оқушының оқытудың тиімділігін арттыруға бағытталған, оқу процесінің өзара байланысқан және бір-біріне себепші болатын оқыту түрлерінің, формаларының, жоспарлау мен өткізу құралдарының, бақылау мен сараптаудың түзетулерінің реттелген жиынтығы болып табылады. Информатиканы оқытудың әдістемелік жүйесі оқыту тәсілдерін алгоритмдеу, жүйелеу, мақсатты анықтау, тұжырымдау негізінде мұғалім мен оқушылардың өзара әр алуан әрекеттестіктерін қамтиды. Сондықтан жүйеде үйретуші мұғалім ол мектепте, колледждер мен жоғары оқу орындарында ол оқытушы, сабақтың жетекшісі, ал үйренуші оқушы жоғары оқу орны менен колледждерде ол студент оқу объектісі болып табылады. Жалпы информатиканы оқытудың әдістемелік жүйесінің моделімен келтіре отырып, бірінші мақсатын анықтаймыз, соған сәйкес мазмұн анықталады, оқыту құрылысы, оқыту әдістері, яғни қолданатын әдістеріміз, ол үшін әдісті қолданып жүргізу үшін бізге не қажет, оқыту құралдары қажет және оқыту формалары. Информатиканы оқыту әдістемесі бізге белгілі екіге бөлінеді, иә? Жалпы және дербес. Дербес кейбір оқулықтарда жеке деп те айтылып жүр. Оқу үрдісінде оқушыларды оқыту нәтижелерінің тиімділігі көбінесе мұғалімнің кәсіптік дайындығына, педагогикалық шеберлігіне байланысты. Яғни ертең сіз бітіргеннен кейін қалай педагогикалық шеберлікті қолданасыздар, қалай кәсіптік дайындаласыздар, соған сәйкес сіз сабақты өте мазмұнды, құрылымды қылып өткізесіз. Пәнді меңгеру нәтижесінде болашақ информатика пән мұғалімі
Білім беруді ақпараттыру жағдайындағы мектептің жұмысына толық дайындалып шығу тиіс. Яғни, біз бұл пәнді тек қана бітірген, меңгергеннен кейін мектеп курс информатикасын толық беретіндей, және мектеп жұмысын толық меңгеріп, әр саласында қолданатындай деңгейге жетуіміз қажет. Қазіргі уақытта информатиканы оқыту әдістемесі қарқынды даму үстінде. Оны көп деген мәселелер теориялық жағынан әлі де зерттеуді талап етеді. Яғни өздеріңіз қарап отырсыздар, біздің информатиканы оқыту әдістемесі деп тұрғандықтан да, пән информатика болғандықтан, информатика қарқынды күнде-күнде өзгеріске ұшырап отыр, иә? Қолданылатын техникалық құралдар болсын, бағдарламалау тілдері болсын, бағдарламалық жасақтамалар болсын. Күнделікті әр сағат минут сайын өзгерісте ұшырауда және өзгеруде түрленіп те жатыр. Сол себептен де біз өмір бойы бұл информатиканы оқыту әдістемесінде біз яғни екінші жағында терең меңгеруіміз керек. Заман талабына сай бізде өзіміздің білімімізді толықтыруды қажет етеді. Педагогика ғылымының осы саласы тұтас әрі толық бір мәнді болу үшін информатиканың барлық деңгейде оқытылуы зерттелуі керек. Мектепте дейінгі кезеңде, мектепте, орта оқу орындарының барлық типтерінде, жоғары мектепте информатиканы өзінше оқитындар үшін. Жалпы оқытудың негізгі мақсаты оқушыны дамыту. Осы мақсатқа сәйкес жас және педагогикалық психологиясында, сондай ақ оқыту теориясында негізгі орын алатын мәселе дамыта отырып оқытуды зерттейтін бағыт. Біз бүгінгі дәрісіміз бойынша нақты сұрақтарға тоқталып өттік. Сіздерге бекіту сұрақтарын ұсынып отырым, әр бекіту сұрағына қысқаша жауап жасаймыз. Назарларыңызға рахмет.